Қаһарлы қыс кетіп, көктем келгенмен қасқырлар қояр емес, тояр емес. Шығыс Қазақстан облысында тістерін сақылдатқан түз тағылары ауылдағы төрт түлікке ауыз салып жатыр. Әсіресе Тарбағатай ауданындағы Қабанбай ауылы қазір кімнен көмек сұрарларын білмей дал. Я тыңдар құлақ бұрылар пенде болмаған соң ауылдағылар амалсыз ұлттық арна тілшілеріне арызданды. Өкпелері қара қазандай тұрғындар жергілікті билік өкілдері тиісті шара қолданбады. Бізді малымызды қасқырдан қорғамады деп отыр. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев баяндасын. Бағила Мұсабекованың 50-ге жуық ірі қарасы 30 шақты жылқысы бар. Қыстан әзер алып шыққан аша тұяқты мен жылқыны қасқыр қырып жатыр деп арнамызға шағымданған осы кісі. Шығынын 1,5 миллион теңгеге бағалап отыр. Бір күні бір тайды жеді, 3-4 күннен кейін 2 тайды жеді қатарынан, 2 құлынды жеді. Қабанбай ауылы Шалғайдағы шағын ауыл. Мұндағы халықтың күнкөрісі мал шаруашылығы. Өңір сиыр, жылқы және қой өсіруге өте қолайлы, бірақ төрт түлікке түз тағысы тыныштық бермейді. Қабанбай ауылынан осы жерге дейін төтесінен алғанда тура 4,5 шақырым. Мұсабековтар әулетіндегі малға қасқырлар соңғы рет осы маңда шабуыл жасапты. Түз тағысына жем болған 1,5 жасар тайдың жемтігі мұнда әлі жатыр. Қыста ауыл жігіттері бірнеше рет қасқыр соғуға шығыпты. Құралақан қайтқан емес, 8 қасқырдың көзін жойған. Бұл санды ауыл әкімі айтты. Ал көктем мен жаз айларында малдың даладағы итқұсқа жем болуына олардың иелері өздері кінәлі дейді. Әр адам өзінің үйіндегі малға ие болу керек. Оны уақытында және бағылуға шығарылу керек. Ол кешке өз уақытымен айдалып келу керек. Сол негізінде жәнегі азаматтарымыз және өз ауылдың тұрғындары жақсы бағылады деп мына жерде бізге уәде беріп, бірақ таңертең ол мал өзімен өз бетімен өзі шығып кетеді. Кешке қайтпаса ол арызданып шағымданады. Ауылдың халқы қит етсе жан-жаққа шағымданып шыға келетін жас әкім жақсы біледі. Сондықтан малды қараусыз жайылымға жібермеулерін талай ескерткен. Себебі қасқыр қарауы бар малды емес, қараусыз қалғандарды қыруға әуес. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.